Бір сәтте тұтанған сезім. Тынысым тарылып барады. Нефес болмаса, мен тірі жүрмеймін. Ал мен сенің ешкімің емеспін. Қорланған кісінің күнәсін іздемей, оны қорғау керек. Айналасының бәрін өртейді. Екеуі де көрсін білем. Ведат Саярдың махаббатын аяққа таптаудың қандай екенін. Бұл шаруаны шешудің бір-ақ жолы бар, Тайыр. Жібер, Ведатқа барайын. Жібермеймін. Алайда. Оны өлмесер, сені тастамаса, оны сен тастайсың. Тайырдан аулақ жүретін бол. Ол бәрібір менен құтылмайды. Құтылмайды. Екі оттың құрсауында қалған тағдыр. Сен білмейтін нәрселер бар шығар. Сен ештеңе білмейсің. Бәрінің қанатын қайырдың ғой, ақымақ неме. Кез келген қадамға дайын. Сені жарылқайын деп емес, Тайырды құтқару үшін келіп тұрмын. 23 қаңтардан бастап. Меніңше біз жаңа бір қызықты оқиғаларды бастан өткізуіміз керек. Сені жақсы көрем, Тайыр аға. Қош бол, телі Тайыр. Егер жүрегіңді жараласам, кешір мені. Тұтқынға айналған махаббат хикаясы.